Астрахан делегациясы сапармен өңірге келді. Делегация құрамына атқарушы органдардың басшылары мен бизнес-қоғамдасты өкілдері бар. Олар сапар барысында өнеркәсіп және ауыл шаруашылығы кәсіпорындарын аралап бизнес-форумға қатысты. Жұмыс сапары 2 күнге созылады. Делегация құрамында денсаулық сақтау, өнеркәсіп, мәдениет, ауыл шаруашылығы және балық шаруашылығы министрлері мен бизнес өкілдері бар. Облыс әкімінің орынбасары Жасұлан Бейсенбиев қонақтарды қарсы алып, жемісті жұмыс тіледі. Ал Астрахан облысынан келген өкілдер атыраулықтардың қонақжайлылығы үшін алғыс айтып, осы кездесудің нәтижесінде түрлі бизнес жобаларды жүзеге асыруға ниетті екендігін атап өтті. Ну, на самом деле, у нас достаточно большая программа. Жалпы алғанда бізде жоспар өте көп. 2,5 күндік сапарымызда көптеген балық шаруашылығы, егін, мал шаруашылығы, тағы сол сияқты бағыттардағы өнеркәсіптерді аралап таныспақпыз. Сонымен қатар әріптестерімізбен тәжірибе алмасып, балық өндіру, өңдеу сияқты жұмыстармен танысамыз. Іс сапар соңында келісімшартқа қол қою жұмыстарын талқылайтын боламыз. Делегация өкілдері әр сала бойынша бөлініп түрлі нысандарды аралады. Кәсіпорын және балық шаруашылығы өкілдері алдымен бекіре балық өсіру зауытына барды. Олар шаруашылық нысанындағы ішкі жұмыс барысымен құрылғыларымен танысты. Ну, как вы знаете, наша область давно и тесно сотрудничает. Өздеріңіз білетіндей, біз осы өңірмен тығыз қарым-қатынастамыз. Біздің сапарымыздың мақсаты Қазақстанның барлық өңірлерімен экономикалық қарым-қатынасты нығайту. Бұл қарым-қатынас тек қана Каспий теңізінің ресурстарын сақтап қалуға ғана емес. Сонымен қатар сіздердегі және бізде бар жаңа технологияларды өндіріске пайдаланып, тәжірибе алмасқымыз келеді. Астрахан делегациясының өңірдегі сапары 31 наурыз бен 1 сәуір аралығына жоспарланған. Іс-сапар барысында екі ел өкілдерінің алдағы жылдарға арналған сауда экономикалық ынтымақтастығын дамыту барысы талқыланбақ. Гауһар Нұрлыбекқызы, Тілеха Бұлғымаров, жаңалық қызметі.